Арма қадірменді көрермен, сенбінің кешінде сіздермен бірге жанымның жағалауы хабары. Бүгінгі бағдарлама кейіпкері Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі, Хадиша Бөкіева атындағы облыстық қазақ драма театрының белді актері Нұржігіт Аманбекұлы Сейтмахамбетов. Студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Осы жанымның жағалауы хабарында әртүрлі сала адамдары, әртүрлі болмыс иелері бір-біріне ұқсамайтын кейіпкерлер қонақ болады, және ол қонақтар өздерінің жан сарайын ашып, жүрек түкпіріндегі сырлармен бөлісіп жатады. Шынайы, бүкпесіз сұхбат құруға дайынсыз ба? Дайынмын. Мен біліп келдім ғой. Иә. Қазіргі таңда облысқа белгілі өзіндік қалыптасқан жолы бар, 50-ге жуық рөлді сомдаған әртіс ретінде жақсы біледі. Ал десек те көбі осы сіздің өнерге, театрға келуіңіздің өзі бір қызық хикаядан тұратындығын білмей жатады, иә? Жалпы осы нақты театрға келуіңізді тағдырдың сыйына балай аласыз ба? Мынау сұрағыңыз енді күшті. Сонау мына сұрақпенен ерте көне 2000 емес, 1994-95 жылдарға кетеміз. Ол жылдар мен мектепте оқып жүрмін. Мектепте оқыған сәтім ғой. Оңтүстікте, Кентау қаласында, ертеде. Мектепте мен өзім белсенді болатынмын. Ол кезде КВН ойнаймыз, немесе сценка ойнаймыз. Бірақ енді үлкен кісілер, ата-аналар, үлкен кісілер енді білер. Аға апаларымыз 93, 94, 95 бір Совет Одағы қолдырағаннан кейін бір қиын сәттер болды, қиын жылдар болды. Сол сәтке менің жастық шағым түсті. Мектепте оқып жүрген жаңағы 9, 10, 11 оқитын класста сол мезгілдер түсіп қалды, сол жылдарға. Бір тұрдым да саудаға кету керек болды. Мектепті қойдым. Заман сондай болды. Талап солай болды. Өйткені сосын одан кейін шықтым да мен бір көрші бала бар. Көрші бала екеуміз бірге Алматыға барайық та сауда жасайық деп. Түркістаннан Алматыға 13-тегі бала. 13-тен мен сөгіздік. Алматыға кеттік. Кәдімгі оптовый базарға барып, оптовкадан жаңағы сататын дүниеміздің бәрін үлкендерге арналған сусындарды алып, оны апарып, анаяққа сатып, пойыздың ішінде Алматы мен Атар станция бар ғой. Сол екі ортада мен сауда жасап жүрдім. Ол кезде кіп кішкентай. 13 жасар баласы. 13 дем. Сол кезде енді 13 жасар баланың арманы бір саудагер болу емес шығар. Ол кезде бір жүрегіңізде бір арман болды ма? Мен ұшқыш болғым келді. Ұшқыш болғыңыз келді. Өте қатты ұшқыш болғым келді. Бірақ кішкене былай қарасам, математика мақсап тұр екен. Ояқа математика, физика өте жоғары деңгейде оқу керек екен. Сосын ол қалды. Ол арман қалды. Базардағы күнім басталды. Арада айлар өтті, жылдар өтті, арбада айдадым. Базарда арба айдадым, зеленый базар деген бар Алматыда. Арба айдадым бір жыл. Одан кейін көкөніс сатуға көштім. Одан кейін киім сатуға көштім. Бір сәтте мектепті бітірдім 97 жылы. 97 жылы бітірдім, 98 жылға дейін бос болдым. Алматыда сауда істеп жатырмын. Содан бір кісі келді. Мен барынша әлгі кісіге көбірек менен сауда жасасын деп барын салып жатырмын ғой. Сөйтсем әлгі кісі, бала сен оқисың ба деді. Мен айттым, жоқ, қазір ақшасы жағдайы бар адам оқиды ғой дедім. Өкінішке орай сол жылдар барлық ақшамен шешілетін болды. Ол шындық енді. 96, 97, 98 тек қана ақшаның күшімен оқуға түседі. Солай болды енді. Ашындық қол. Содан кейін әлгі кісіге маған айтады. Бала, сен оқисың ба дейді. Мен айтам, жоқ, қазір жағдайы бар адамдар оқиды ғой дедім. Ендеше сен қолың бос кезде визиткісін беріп кетті. Қолың бос кезде маған хабарласшы деді. Жақсы дедім. Дүйсенбі күні таңда санитарындайын, базардың бәрінде дем алады. Сол мен айттым, сізге соғайын, жақсы. Ана кісіге қоңырау шалдым. Мен босым, сізге барсам қалай деп. Үйіне шақырды. Барсам, бір зәулім сарай демейді, соған шамалас үйде тұрады екен. сол зәулім сарайға шамалас үйде тұрады екен. Мен біле-біле келе, танса келе, сөйтсем ол Әшірбек Сығайып деген театр сыншысы екен. Содан кейін мені жақын тартқаны өйткен, ол мені сұрады, сен қай жақтықсың деді. Сөйтсем ол, мен мүлдем хабарсыз болдым. Сөйтсем ол менің ауылдағы көрші мектебінде оқыған екен. Көрші мектебінде оқыған екен, мен оқысын білмеймін рас. Мен орыс мектебінде оқыдым, ол қазақ мектебінде оқыған. Сонымен арада мен үйіне шақырды, ол оқымысты кісілердің үйінде библиотека деген болады. Кітапханасы үлкен. Иә, мен сонда шақырды. Суреттерін түргін. Сен мыналар танисың ба деді. Мен айтмын, кинода көріп жүрмін ғой, передачада кинода көрем, аттарын білесің ба деді. Жоқ, ешқайсысын танымаймын дедім. Өзің салып берсе танымайтын сияқтысың ғой сен деді. Сосын қағазға ручканың алтындағы Қазақстанда неше театр бар? Қазақстанда неше режиссер бар? Қандай үлкен әртістер бар? Театр қайда ашылды? Қандай қойылыммен ашылды? Осы тізімнің бәрін маған жазып берді. Бүгін үйге қон, шай ішіп алды, үйге қон. Ертең таңда мен сенен сұраймын деді. Жақсы дедім, қондым. Ертесіне таңда тұрдық. Бұрын шай ішіп отыр, құс іштен сұраған жоқ, мен қуанып кеттім. Осылай сұрамады ғой деп. Сосын шайды жинеп атқан кезде өзі шай берді, айтпақша, жеңгеміз Астанада екен. Сонымен тұртты, сен бала дайындал деді. Сосын бір күні бардым, институтқа шақырды, ән айтасың ба деді. Мен әнге жоқпын енді, ол кезде ана ән ғой. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай, ақса өлім. Бір ән дейсіз білетіміз. Білетіміз, ауылдағы сол бір ән. Соны айттым. Соны айтып атсам, әлгі кісі күлді да, ана бір кәсіби Шора Үмбеталиев деген болды. Ертеде опера балет театрының әншісі. Мына баладан дауыс шыға ма деді, дауыс бармамнан деді. Шығаруға болады ғой деді. Болды. Экзамға кел деді. Экзамға бар дайындал деді. Соншалықты мен түсінгенім балай болды. Бұл бір өмірімдегі мүмкіндік. Соған жабысында ұстап алдым. Оқыған мектептегі түрім анау. Мына бір келіп тұрған бір Алланың жіберіп тұрғаны ғой, мен осын бір ұстап алайын, бір мүмкіндікті жібермеймін. Содан экзамене кірдім, қазақ тарихыменен әдебиетті тапсырдым. Сөйтсем, екі қағаз бірге жабысып қойған екен. Тарих пен әдебиет. Мен тек қана әдебиетті толтырдым да, екі қағаз жабысып қойған. Мен берінде шығып кеттім ғой. Тарихты білдеп көрген жоқсыз. Жабысып қойған екен екеуі. Сосын бәрі айтты, сен анаған қанша толтырдың әдебиетке, тарихқа қанша деді. Мен қайдағы екеу болды маңды? Үмітім үзілді. Сол жерде үмітім үзілді. Мүмкіндіктен айырылдым. Айырдым, бітті, үйге қайтам. Базарыма қайта оралам. Көрген өмірім базар болады дедім. Сонымен кешке сағат 4-5 учебный театрдың ішінде несін айтады, қорытындыны айтады. Сонда бардық, шақырды. Мен фамилиямның өзі Сейтмахамбетов деген ұзақ 14 әріптен тұрады. Сейтмахамбетов, Нұржігіт Аманбекұлы, мынандайды. Содан әлгі кісі оқып атқан адам, ректор. Мен фамилиямды тоқтап қалды. Шатысып кеттім, әрмен қарай созды, қайттан оқыды. Бәйтім, түсіппім ғой деп. Сонымен тізімге қарасым, 4-ші болып тұрғым тізімде, солай оқыға түсіп кеттім. Содан Оралдан бірақ шықтық қой. Ал енді туған жеріңіз оңтүстікті тастап, Ақжайыққа келдіңіз, е? Енді сол бір кездерге тағы да бір саяхат жасайықшы. Жалпы сізді Орал халқы қалай қарсы алды? Енді қазір көптеген жыл осы Оралда жүрдіңіз, әртіс ретінде осы өңірде жетілдіңіз. Кейбір сәтте бір өзімнің туған жерімнен жырақта жүрмін-ау деген бір өкініштер бола ма сізде? 2002-де институт бітіріп осында келдік. 2002-де. 7 адам келдік. Кәдімгі дипломды берген жоқ. Себебі отработка деген болды. Мында келдік. Сосын бір жылдан кейін біздің ұстазымыз келіп, дипломдар табыс етті. Ең бірінші келген сәтіміз, мен Қызылордадан бері ас көрмеген адам. Бері келе қанда келе атырым, Ақтөбе, Орал өте алыс екен. ең бірінші бізді құшақ жайып қарсы алған бейт тұрған Чапаев болды вокзалда. О, біз қайда келдік дедім. Оңтүстіктен де Ленин, жаңағы Карл Маркс бәрін алып тастады ғой. Мында әлі тұр екен. Сонымен ертесіне жұмысқа шықтық. Қаланың дәл ортасы. Ол солқымда жүрсек, сосын бір-бірімізге айттық. Біз қаланың бір шетінде жүрген сияқтымыз, қаланың шеті ғой мынау деп. Жоқ, сен қаланың ортасында тұрсыңдар деді. Қала кіші. Мен кетем деген бірінші мен болдым жетеуіміздің. Себебі қала кішкентай екен. Ұнаған жоқ сізге, бірінші келген. Кішкентайлық ұнаған жоқ. Автобусқа мінесің, конечный, мінесің, конечный, мінесің, конечный. Үлкен қаламен салыстырамыз ғой. Сосын сол жеті адамның ішінде алтауы кетті де бір өзім қалдым ғой. Бәрі кетіп қалды, бір өзім қалдым. Бәрі қуып жіберген сияқты болдым ғой. Бірақ жоқ, кешіңіз, жанында жұлдыз деген көріп баласым бар. Осында старыстым, Жұлдыз Рүстемхан деген актриса бар. Екеуміз осында қалдық. Сонымен елге айтайын. Жаман болса, арада 20 жылдан астам уақыт өтті ғой. Мына жақта бір қастандық, бір қиянат көрсем, баяғыда кетіп қалар едім. Ел маған дәм тұзы құшақ жайып қарсы алды. Мен бір жағынан риза болам. Осы батыстағы қонақжайлықтың мектебінен өткеніме. Болашақта басқа облысқа көшіп атсам да, Алматы болсын, Астана болсын, мына батыстағы қонақжайлық ерекше, өзге, құсамайды басқаларға. Себебі Алматыға барсаң, біреулерге қоңырау шалсаң, олар айтады: келіп атсың ба? Дейді, бол жоған адам, естімейсің басқа. Ал мында келіп атса, жездемнің досы болсын, көршім болсын, досымның досы келіп атады ғой. Бір шай бермесең ұяласың ғой. Бір шай берейік, ұят ғой. Ұят, ана досым ертең не айтады деп. Сол бір үлкен мектепті өткеніме ризамын. Ал содан кейін батыс деген қала, оңтүстікте қалалар көп қой. Мына жақта қаласы аз ғой, көбінесе аудан ғой. Ауданға барып та халықтың қонақжайлығын құшақ жайып қарсы алатын, бәріне көріп, риза болып, әлі күнге дейін үйде әңгіме болады. Жаңа айтып атсыз ғой, елге қалай. Анам бұл сөзді қозғады: бала, қанша жүресің сен? Әлсін бір ойламайсың ба елге қайту? Сол сәтте Түркістанда театр ашылды. Түркістанда жаңа тарихи Астана болады деді, сол жерде театр ашылады деді. Сосын мен ішімнен ойладым, қап, мынауда бір мүмкіндік шығар. Бір басып кетейін ба сояққа деп. Сөйтсем, ояқта өзінің критерийі бар екен да, 25-ке дейін, немесе 23-ке дейін жас әртістерді аламыз деген. Сосын ол қалды. Енді бір жағынан ойлаймын, ояқта бала шағам бар, екі қызым бар, ұлым бар. Басқа мектептен, ояқта оқып атқан мектептен басқа жаққа ауыстырып, оны да ойладым оларды. Мектебін бітірсін, мүмкін содан кейін ауысам ба. Бірақ ол уақытқа дейін мен ояққа оңтүстікке мен керекпін ба? Ол сұрақта мазалайды. Сосын қазір шүкір, бірақ бір ағам маған қатты айтты. Астанада тұратын бір әкемнің інісінің баласы бар, үлкен бір қызметте жүрген. Сол да айтты: сен бар ғой дейді, біздің балаларымыз сені танымайды. Сенің тума-туыстарың сені уже білмейді, танымайды ешкім. Сен алыста жүрсің. Сондықтан да сен давай бізге сояқта жүре бермей қуаныштарға кел, алыстасын. Бірақ жұмыс істесең мындадан жұмыс тауып береміз дейді. Бірақ білмеймін, тал енді бір жерден көгереді ғой. Бір жерден көгеріп, ел ұнайды. Енді дәм тұз мына күшті ғой. Мамама айтам, тек қана мама, одан маған бір тілекші болып, батаңызды беріп, балам, қайда жүрсең де елді ұмытпа, үйге келіп тұр. Мында анаң бар, үлкен шаңырақ бар деп. Сол ұстаныммен жүрмін. Жақсы. Енді сонымен қатар сіз Хадиша Бөкиева атындағы қазақ драма театр тарихындағы тұңғыш моноспектакльдің идея авторсыз. Және сол моноспектакльде өзіңіз сомдадыңыз. Көрермен жүрегіне ізгілік нұрын себетін осы бір ерекше моноспектакльді дүниеге әкелуге не түрткі болды? Бұл қадам неден басталды? Мен жалпы бірінші деген сөзін ұнатам. Мен даже сағатымның өзі 1 сағат алда жүреді менде. 1 сағат алда жүреді, кешіп қалмау, қалып қалмау. Sosun bir birinci ne var? Nasıl kumlanday koydum koyuldu, kumlanday koyuldu. Ne koyulgan çok? Monospektakl aşkım oynamanı koy. Son bir kuriş de. Sosun jene de mna özüme de esep beresin koy. Jasin 40'tan ketdi. Bir kişi kirib esep berip. Men estedim. Bir esep qalarlıqday ne var? Bulay жалпы әріптестермен ойнап отырмын ғой. Бірақ өзім жеке өзімді қамшылап, өзімді сындырып, өзімді бар басқа қырдан көрсем бе деген ой болды. Сосын жаңағы Алланың қалауымен жолымда бір ақыреттік достар дейміз ғой. Ақыреттік достарым бар. Жүрегіме жақын, ақта, қаран қара, бір дұрыс емес бір қадамға кетіп баратсаң тоқтататын бауыр. Тура жолға салатын. Тура жол бауыр, керек емес қайтесің. Мынаума әңгімен осы жерін ғайбат етіп тоқтата салайықшы, үйдегілер қалай, жақсы ма деп мен сөйтіп демеп жүретін. Салынғанда сізді бір демеп жүретін жанымда достарым бар. Оған да қуаным. Солармен әңгімелесе келе өзімде әлсін-әлсін қызығушылық танытып, болашағымды ойлап, балаларымды ойлап, мүмкін жетер. Өзіме де бір кішігірім есеп бердім. Мүмкін доғарайық. Күлдік, ойнадық. Ол қызым өсіп келе жатыр. Қандай тәлім тәрбие берем мен оған? Айтады ғой, баланы емес өзің тәрбиеле. Бала саған қарап өседі. Айнасың, иә. Сондықтан да балама қарадым. Сосын баламның да әңгімелері бір кейде бір қатты айтып берген жерлер болды. Маған айтады, әке, мен өскенде енді айта берек енді. Темек шеген ба өскенде дейді. Неге дедім? Сіз шегесіз ғой дейді. Демек мен де шегетін болып тұрмын осында өскенде дейді. Сол мен үшін былай негізінен жұмсақ айтып отырмын. А былай біраз нәрсені айтып тастады ол. Мен күткен жоқпын. Мен үшін өте қатты ауыр дейді. Сосын болашағымды ойладым. Қандай үлгі берем деп бір ой. Маған ойласаңшы. Менің балам мені үйретті ғой. Маған айтты. Мен ұялып қалып, наоборот, баламды мен үйретуім керек. Маған бала ақыл айтты ғой. Сосын болашағымды ойладым. Қой, мынау да бір сигнал шығар. Мынау да бір белгі бір, иә. Бір белгі. Қой, тилайық, тоқтатайық, доғарайық. Сондықтан да сол сәттен бастап кеш емес өзіме деген сұрақ келді. Кеш емес деген өзіме сондай сөз келді. Кеш емес. Кеш емес. Действительно кеш емес қой. Өзгеруге кеш емес. Тума-туысымен жақсы болуға кеш емес. Барлығын кешіруге кеш емес. Жалпы қай-қай затқа болса да кеш емес деп түсіндім де. Содан бір дінді қатты жақсы көре бастадым. Зерттеу бастадым. Сол сәтте бір қойылым болды. Қазір бір болады ғой, бана бір ала пес киім киіп алаттағы, ала пес киім киіп алып, бір өзге ағымдарды насихаттап, соларды көрсетеді. Мен айттым, неге дінді жақсы жағынан көрсетпейді? Керемет жерлер бар ғой, неге ата-ананың айтпаймыз? Неге бауырдың қарама-қатынасы, қаншама бауыр бар қазір, бірімен арыздасып жүрген, бірімен араласпайтын бауыр көп. Мен оны танимын ондай кісілерді. Өйттім, осы тақырыпты мен қозғамаймын. Қолымнан келеді ғой. Жүрексінбедіңіз бе? Болды. Бірақ маған бір ұстаз айтты. Демек, сен қазір Қазақстанда 1000 актер бар ма? 1000 актердің бірі болып жүре беретін едің. Бірақ саған ой салып тұр ғой дейді. Өзің кәсіби мамандығыңның арқылы жеткізші деп. Әрмен қарай бәрі жақсы болады. Әрбір қиыншылықтың артында бір жақсылық тұрады ғой. Қайыр бар. Сондықтан да соған нар тәуекелдеп беріп болдықта бастым. Содан мен өзім мектепте орыс оқыдым. Балабақшадан бастап 11-ші сынып біткенше орыс оқыдым. Білмеймін үйдегілер неге берген. Жалпы оқыдық енді. Ешкімге керек емес неміс тілде де оқыдық. Сонымен бір жазуға қиналам, таза әдеби сөйлеуге де бір не да? Тілім орысшаға етіп қала береді. Сосын өзімді сындырып ойладым. Басына бір қарындасым көмектесіп берді. Басына бір текст жазуға көмектесіп берді. Армен қарай хадистерден. Оказывается, мен бір ең тәжірибелі деген режиссерлардан кеңес сұрадым. Кездестіңіз бе сіз тарихыңызда көп ізденетін режиссерлардан сұрадым. Хадистерден құралған қойылым бар ма? Стоп, стоп, стоп. Жоқ, тоқтамаған қызық бұл. Бір жаңалық екен, айтшы маған деп. Айтма, значит, жоқ қоптыр ғой. Хадистерден жоқ естіген жоқпын. Ертең маған қойып бер соны деп. Маңғыстаудан келбет, Гүлсина деген директорлары. Сол кісі де бір қонаққа шақырып бізге келіп қойып кетсе, біз жақ қазақи ғой. Қазақи. Жақсы қабылдайды. Кетсе іштен. Содан жаңа кеш емес деп нар тәуекел деп қайттан бірінші дейміз ғой. Мен бірінші болып, бірінші болып билет саттым. Онда мен билетін Атырау, басқа көрші облыстарда актер өзінің спектакліне, біз тек қана Алматы, Астананың актерларын көреміз ғой, билет сатады. Ал біздің театрымыз тарихында, жалпы облыс ойлардың ішінде мен жаңағы билеттерімді саттым, ішінде қорқыныш болды, адам келеме, келмейме. Мен де бастым, қатты жүдіп кеттім, қазір байқамайды, бірақ ол кезде мен қатты жүдіп кеттім. Моральдық тұрғыда да, өйткені сын көз көп қой. Әрине. Сын көз көп, қалай болады. Еще бір адам... Сынсыз, жалғызсыз. Бір адам 50 минут тұру сахнада. Кейде біз спектакльде болады. Жалықтырып алмау керек қой. Иә. Шықтың ба? Болады бізде кейде спектакльдерде өзімде барым ғой. Шығамыз да, кейде бір не істерін білмей қаласың да. Ал ана жерде 50 минут тұру. Өйткені мен едім, халықты ұстап алғанда, мен басшым бар, көркемдік жетекшіміз Нұржігіт Хан. Соны айтқаны болды. Ол негізі ақта қараң-қара деп айтады. Халықты ұстадың деді. Халықты сен ұстап болдың деді. Үн жоқ залда деді. Шынында да, кейде спектакльдерді қарасақ болады. Бір телефон ойнап отырады. Ол да аш шындық енді. Телефон ойнап отырады. Ал ана жерде кәдімгі айтамыз ғой. Үн жоқ. Өйткені сосын барып мен көрермендерден сұрадым. Неге үнсіз отырдыңдар? Неге? Мен не істедім соншалықты. Өзіме бір нелерін жөндейін деп, мысалы. Көрермен тарапынан көргіміз келді ғой. Сындарын қабылдап, қай жер дұрыс бұрыс екен деп. Сосын сұрасам, сенің форматың андай болды спектакльдің дейді. Қазір ұрыс беретін сияқтысың дейді. Мен маған неге сен телефон қарап отырсың? Мен саған не айттым? Қайталашы. Сөйтіп айтатын сияқтысың дейді. Үн жоқ. Сосын негізі бағаны беретін, театр кімге өнейді? Көрерменге өнейді ғой. Әрине. Сондықтан да бағасын беретін көрермен. Сондықтан сосын бір қадам жасауға адамдар қорқады да, бір қадам. Мен бүйтсем ана өзі келді деп айтады. Өйткені мен мынау спектакльге бармастан бұрын мен өзімді бір қадам істеп көрейші. Не деген қорқақтың, не деген үрей ішінде тұрған. Жай бір қадамды жасадым, қадам үлкен қадам істедім, аршақта ештеңе жоқ, тек қана жұмыс жасай бер. Сондықтан да, одан кейін бүкіл облыстар аралап кеткен бірінші актер болдым тоже. Бүкіл облыста, сіз естіген жоқсыз ғой? Ондай, вообще, актер, бір актер гастрольде жүр деп. Неяқта аудандардың бәрі құшақ жайып қарсы алды, 200, 300 Ақсай қаласына барсам, Ақсай қаласындағы ішкі саясат бөлімі басшысы апайдың есімін ұмыттым. 460 адам залды толтырды. Мен бір өзім ойым 460 адамға үн жоқ. Сахнаға шығып өксіп тұрған жастар, өксіп тұрған ұстаздар. Мен тағы келіңізші дейді. Ертең бұйыртса келерміз деп. Сонымен кешеместің тағдыры осылай. Кешемес өзінің лайықты бағасын ала алды. Алды. Көрерменнің көңілінен шықты. Иә. Толық мен айта аламын. Енді Нұржігіт жалпы жұмысқа деген тиянақтадым. Ол деген жаңағыдай бір рольді алды ма, және де соны деген шығару керек деп, жаңағыдай күні түні сахнадан шықпайды. Сахнада өзі репетит жасайды, немесе деген жаңа партнерді шақырып алады. Жалпы жұмысқа деген берік адам. Ол біраз жаңағыдай ой талқылаймыз, ойлары жақсы, мысалғаша алға қойған мақсаттарын айтады. Егер де сол мақсатына жаңағыдай жететін болса, онда ары қарай белестетен көруге болады деп ойлаймын, өйткені енді сол мақсаттарына жетуіне тілектеспін. Нұржігіт ағам туралы айтар болсақ, ол сахнада да, өмірде де ұстаз, дос, жанашыр, аға бола білетін, қамқоршы бола білетін өте керемет адам. Нұржігіт ағамды мен 10 жылдан бері білем. Нұрекең ең жақсы қасиеті Нұрекеңнің. Нұрекең мысалға бүгін болатын қойылымды біз таңертең 10-да міндетті түрде жаңағыдай толық құрам дайындық жасайды, репетиция жасайды. Көбінесе актерлар дәптерін алып жүреді, рөлін қайталап жүреді. Ал Нұрекеңнің ең жақсы қасиеті ол да память өте жақсы. Ол әр қашан дәптерсіз, бәрі миына сақтап жүреді. Ең жақсы қасиеттерді айтсам. Ал жалпы өнерде, ол өнерде талай рөлдерді бірге көмектеседі, жаңағыдай жетіспей жатқан жерлерін үйретеді, бірге жаңағыдай сүйрейді. Жалпы Нұрекеңнің школасы ол өте керемет. Ол есім Жүкеновш дейтін профессордан, халық әртісінен бітірген. Мысалы, орыстың сөзі бар ғой, дружба – дружбу, служба – в службу дейді. Нұрекең дейтін сахнада, театрда мүлде бөлек адам. Нұрекең сахнада, театрда омен жаңадай партнер болсаң, ол өте талап қойғыш. Ал өмірде ол қарапайым адам. Ол мүлде театрда жасайды деп айта алмайсың. Жалпы Нұржігіт көбісі біле бермейді шығар. Ол негізі Оңтүстік Қазақстан облысы Кеңтау ауданынан. Ол жалпы Орал қаласына оқу бітіре салысымен, түгіл бір курспен осы жаққа қоныс аударған адам. Ол келгенде мүлдем жалғыз өзі келген болатын. Ешқандай дүниесі де жоқ. Жалғыз өзі келіп, өз мына жақта таныс тамырсыз аяққа тұрып, өз еңбегімен жеткен адам. Театр әртісі болғаннан кейін сахнада түрлі образдар, әртүрлі кейіпкерлер, бір-біріне ұқсамайтын тағдырлы рөлдерді сомдайсыздар, е? Сол бір сәтте рөлге шынайы берілу, жан тәніңмен сол рөлді сезіну арқылы кейде жүрекке салмақ түсіріп алмайсыздар ма? Менің жалпы көбінесе ойнайтыным, өзім жақсы көретінім. Жағымсыз кейіпкерді жақсы көремін. Себебі ол есте қалады. Есте қаласын. Анау положительный рөлдер көбінесе, нені білеміз? Қодар. Бәрін не? Есінде қалды. Кім қалды? Бекежан қалды да, есте қалады. Сол сияқты мен, білмеймін, режиссерларда маған солай береді, мүмкін солай көріп тұрған шығар. Халық жек көріп кетеді деп ойламайсыз ба, жағымсыз рөл арқылы сізді? Маған күшті бір апай айтты жуырда, неде? Жымпейтімен біз, Жымпейті халық театрымен неге барып келдік қой, Ақкейізбен Астанаға. Сонда дастарханды біткеннен кейін отырсақ, бір апай, мен сіз жек көремін дейді. Не болды, не істедім бізге? Жек көреміз дейді. Не айтты, айтсыңыз, не істедім бізге? Сіздің мен жаңа, менің ағамды өлтірдіңіз сахнада. Ол менің ағам болып келеді. Кешіріңіз, солай өлтіру керек болды дедім. Бірақ ол рөлдің сәтті шыққаны, сіздің рөлді керемет жоғардың идея алып шыққаныңыз. Образды аша білгеніңіз. Қазір отырып, өзімді керіп мақтасып, мақтанып отқандай болам. Танго деген спектакль болды. Танго деген. Болады ғой мынау, ештеңе сөйлемей-ақ, іспенен де қағазды маған кім? Мен партнерім сөйлеп жатыр маған. Мен тек қана қағазымды бүйтіп, не қыламын да? Омаждап тұрам да. Ол не деген? Мен ішімдегі состоянием да, ішімдегі деген, анау сасықтықтың барлығы мынау, осы арқылы мен сөйлемейде ойнауға болады. Ал жаңа жүрекке нагрузка деп отырсыз ғой, негізі былай істеу керек. Европа театрларында көбінесе былай екен. Олар бір спектакльді 30-40-50 жыл ойнап жатыр. Анау герой тап сондай жүрекке нагрузка, ол баяғыда өліп қалатын еді анау. Демек, техника есті. Уже техникаға саласын. Қашанға бізді пендеміз ғой, бізді адамыз еттен жаралғанда, сүйектен өзіңді айысын. Бір үкшені айапты, бұл бұнандай қарау көрек. Жұмыстың ата жұмыс. Это моя профессия. Болды. Бірақ, бұл жұмысымды мен атқаруым көрек. Маған үміт артты ма? Мына рөлді кейіпкерді маған берді ма? Демек, маған сенімді ақтау керек, маған үміт артып отыр. Демек, осымен шығаруым керек деп. Мынау театр, біздің театр, Хадиша театры. Кезінде 2000 жылдың бастары, 2010 түрілдіген театр ғой. дүрілдеген театр. Толығымен айталым да. Қазір ремонтқа кетті, көріп отырсың. Ремонтқа ол қашан бітеді. Осы суық қамай тезірек болсамыз деймін. Қайттан сол бір калияға қайттан түсіп асақ, тағы да үлкен белестерді бағындырып, театрымыз үлкен фестивальдарға қатысса, өйткені мен оған қатты переживать ететін неге? Өйткені мен күнненге жасарып атқан жоқпын. Жасым жайлап артқа кетіп отыр, да? Бүгінгі өткен күнім бар қарым қабілетіңізді көрсетіп үлгеріп келеді ғой. Кеш емес әлде. Кеш емес. Өзіңіз де айтып тұрсыз. Үлгіріп, барлығын көрсету. Ол тек қана мен ойлаймын, менің де емес, менің ойым емес. Барша өнер адамы. Барша жүргі өнердегі адамның ішінде жүргені ғой. Себебі бүгінгі күн өтті ма? Болды, мен бір күнге қартайдым. Армен қарай мен жасармайып кете беремін. Сондықтан да жұмыс жасау керек, еңбек ету керек. Тұңғышбай Жаманқұловтың бір өлеңі бар ғой. Алдымыздан жалт-жұлт етіп от шырақ, әнеміне бақ қонардай болып тұрады. Жалпы мақтап жаны қалмай жатса да, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ дейді. Кейде енді өнер адамы сезімтал келеді, өзіңіз жақсы білесіз. Кейде жаныңызды ешкім түсінбейтіндей бір сәттер бола ма? Сезімдер билей ме бойыңызды? Енді пендешілік бәрінде болады ғой. Пендешілік бәрінде болады. Бәрінде де болады, да? Бірақ оның бәріне мен мән бере берсем, бәріне ренжи берсем, сізге немесе ана кісіге ренжи берсем, мен нем қалады. Сондықтан да жаңағы достарым маған үйрететін, жанында жүретін. Нұреке, сабыр. Бәрі жақсы болады. Ей десең, Нұреке, сабыр. Ей деп, сабыр. Жақсы. Солай сабырдың арқасында, негізі сабыр деген сөз көп шаруаны шешетін нәрсе ғой. Түсінген адамға, сөздің астарын түсінген адамға. Сабыр деген қарап тұрсаң 5 әріптен тұрады. Негізі көп шаруаны шешеді. Енді өнерде 50-ге жуық рөлді сомдаған белді актерсіз. Өмірде қандай адам екендігіңізді айтып отырған сөздеріңізден де аңғаруға болады. Ал отбасыда қандай жар, қандай әкемін деп ойлайсыз? Так. Мен осы елде жастық шағым осында өтті ғой. Жастық шағым осында өтіп, жеңгеңізбен аялдамада таныстым. Жерде. Аялдамада танысып, қайдан білейін. Содан үйленіп, қазір екі қызымыз бар, ұлымыз бар. Мен әке ретінде қаттымын, расын ашығын айтайын. Себебі, мынандай ғой, балаңа жақсылық тілесең аяма дейді. Себебі мен үлкен благоустройка этажына үйде тұрып жатқаннан мен жер үйге көштім. Неге? Балам жалқау болмасын. Еңбекке баулып өсу үшін е? Агородқа шығып жұмыс істесін, еңбек етсін. Мен жұмысқа кетіп бара жатқанда мына жақта жатқан ағашты айтам, мына жаққа тасып таста. Ертең кетіп бара жатқанда мына жаққа тасып таста. Қайтадан соны тасып бер. Мына жақтан тасы, мына жақтан тасы. Ананы күректеп қой. Мынаны тазала. Тастарды ана жаққа тасы. Әйтеуір бос отырмасын. Балаға қазіргі заман қатты дамбатыр. Тез дамбатыр. Біз ананы қорытып үлгеремей отырық та. Соны жалты тез кетіп атыр. Сондықтан да балаңа беріп баққан меніңде бала тез өсіп атыр. Мен үлгіремей атырым. Бірақ барымды беріп атырым. Әр атана да айтады ғой, бір әр атана өзінде болмаған дүниені баламда болсыншы. Мен оны кеш емес спектакльде дедім. Бала, сендер ішпесеңдер, жемесеңдер де атанаң сенде болсын деді ғой. Балам кесінші осы. Баламда болсын деп. Сол секілді менде, бірақ мынандай бар, кешен бен бір не тыңдап едім. Көбінесе ата-аналар өзінің өмірдегі жасай алмаған дүниесін, жасай алмаған шаруасын баласының соны көргісі келеді дейді. Баласының сұрамайды дейді, кім болғысы келетінін. Міндет дейді. Да, мен тұрғанда сол жер менікі дұрыс емес сияқты, баламын міндет деп отырғаным, мен айтам сен летчик боласың. Сіз өзіңіздің орындалмаған арманыңызды мен балама беріп кеп тұрды. Ол айтып, сіз папа күнде передачалар, бағдарламалар қарайсыз, анда самолеттер құлап атыр, бейбір. Сонда да мен летчик болайын ба? Айтам, ол болатын нәрсе болады ол. Сондықтан да қызым айтам, керемет қыздарым, үлкен қызым 5 бітірді. Мен оған айтам, сен дәрігер бол. Ол сауаптыс қой, керемет қой, күнде жақсылық жасап жүресің. Дәрігер бол. Тем более, қазіргі күнде ол жалақсы да күшті. ұшқышында жалақы шақсы. Мен андай сияқты, өзімнің қартайған шағыма дайындалмаған сияқты. Бала шағам мені бақсын деп. Бірақ енді түптің түбінде баланың жан қалауына мән бересіздер. Әрине, әрине. Жоқ, оны сұрау керек. Ертең ол істемейтін жұмыс, істегісі келмейтін жұмысты істеп жүрсе, ол баланы мен қоғалатын. Одан да қалаған жұмысын істесін. Сосын үйде кенжем бар, кішкентай кенжем бар. Үйде билік жүргізетін сол кісі ерке. Енді бір ерке болу керек қойды. Жатпаса жататын, тұрдысы тұрамыз. Сонда бір ерке қызым бар, Айша деген. Осы Батыс Қазақстан облысы Бөл ауданының күйеу боласым, табындарға күйеу болам, өз жұртым орта жүз, қоңыраттыным, нағашыларым ұлы жүз. 300-дің басын ұстап жүрміз ғой, жүріп атырық солай. Енді сіз өзіңіз шедевр рөлді сомдадым деп ойлайсыз ба? Алда қандай рөлдерді сомдағыңыз келеді? Менің мононы айтмаған. Осы жанрда тағы да өзіңізді сынап көріңіз. Себебі, сенің бүкіл, сен халықпенен бірге-бір қаласын. Немесе, құласаң нардан құла деп. Немесе, ұшасын жоғарға. Немесе, су жерде қолайсын. Кім қай жерге дейін шабатындай жағдайыңды білесің өзіңі. Шабатын жерін. Мен өзімді білем, өз табиғатымды, мен қай жерге дейін шабалатынымды. Мен барам, жетем. Ана актерға қарайым, Алматыдағы, Астанадағы ана актерді қарайым. Менің еш жері артық емес оның. Тек қана не? Жұмысты көрек. Жұмысты көрек болды. Ол да солай жетті. Бұйыртса алда күндердің күнде үлкен бір өзім үшін де үлкен қуаныш жағдай болады. Жаңа бірінші деп, тұңғышым деп кеш емес деп атсам, бұйыртса осы күндердің күнінде көп қалған жоқ. Бір үлкен жақсы хабар болады, өзім үшін де, сіз үшін де. Жаңа бір туынды, енді бір кішкентай да болсын, бір қадам жасап, кішкентай да болсын, бір кісі, бір ортаны өздерінің сырттарынан көрсетіп, қандай екен, сырттан өздерін білсін. Бәрі демеймін, бірақ өкінішке орай олар бар. Мен жуырда ғана бір үлкен бір жоба, проект жасағым келді. Бір басшы мен болсай тыңдап отыр, сіз сияқты алдымда отыр. Мен презентация жасап жатырмын. Ана кісі аспанға қарап отыр, жұлдыз санап. Мен негізі балалардың болашағын айтып отырмын. Өйткені ертең біздің туымыз желбірететін мынау қазір мектепте оқып жатқан бүлдіршіндер. Бір соларға пилотный проект теңдесі жоқ, Қазақстанда теңдесі жоқ. Бір жоба ұсынған. Аспанда отыр. Мен ата-ана ретінде бардым. Әттең мен балаларыма осындайға үйретсе ғой, мен риза болар едім деп. Сондайларды мен сырттан бір көрсеткім келеді. Соған қатысты бұйыртса премьера, спектакльдің премьерасы болады. Ғимарат енді біздің театр деген демалты қазір ремонтта ғой. Сондықтан да Островский театрында өтер. Островский театрында шамамен 12-13 күні өзіңізді қош келесіз. Ана жол кеш емеске қолыңыз тимей келмедіңіз. Осы жол міндетті түрде келетін болыңыз. Амандық болса, сол. Негізі, бір қадам істесең де алға істе дейді ғой. Өзімді қайтадан шыңдап, сындырып, мен көреймін, болмады ма қоя қоям. Әйтеуір, мүмкін болар. Мен жаман нәрсе істеп жатқан жоқпын ғой. Мен жұмыс жасап жатырмын. Өзімді шыңдап, өзімді сындырып жатырмын. Сондықтан да ойлаймын, еңбектің түбі береке болады деп. Сіздің ойыңызша адамның миссиясы қандай? Әртістің ше? Адамның миссиясы, адам боп келдің ба дүниеге, адам боп қалу керек. Бұл да бір үлкен аманат қой. Үлкен аманатта. Мынау есіңізге түсі, есіңізге көз алдыңызға елестетіңізші, сәби кезіңіз сіздің да, біз қандай болдық? Кіршіксіз, пәк, таза да. Қазір қандаймыз деймін да. Мен бұл, білмеймін не істеп жатқаным жалпы да, болады ғой бір пендешілік бәрімізде деді. Соны ойлаймын да, қазір біз қандаймыз? Ертеме кеш судың да сұрауы бар. Ертеме кеш. Сонда не дейміз? Мынау тазалықты алып жүре аламыз ба? Мына кешеміз спектаклінде де осындай бір сөзім бар. Сол сәтке бір балалық шаққа еске саяхат жасаңыздар. Қандай болдық? Ал қазір қандаймыз? Алладан келдің, Аллаға барасың, бірақ қандай күйде барасың? Ол үлкен сұрақ. Дайынсың ба? Ал әртіс деген енді әртіс деген жұмыс қой. Жұмыс. Бұл мамандық. Өзімнің жаңа таңдап, күйіп, жылап бардым демеймін. Базардан бардым, айттым ғой сен. Базардан бардым деп. Бірақ мен бұл мамандықты кәсіп өте қатты жақсы көремін. Себебі мені адам қылған, тұлға қылған, Нұржігіттен Нұржігіт қылған, актер қылған, төс белгісін берген осы біздің Хадиша театры. Сондықтан да мен үйде де мұны айтады, жеңгеңде айтады. Бана театрға ешқашанда ренжіме, сен адам болған осы театр. Үйіңді де, шаруаңда да, жағдайыңда да осы театрдың арқасында жасадың. Ал сен, мысал, басқа салада жұмыс жасасаң, сен ешкім танымайды дейді. Ал мынау сен мамандығың халықтың алдында жүргесін, сені көбісі біледі, таниды дейді. Сол. Жанымның жағалауы бағдарламасына келетін қонақтарға қойылатын соңғы дәстүрлі сұрақ. Сіз өзіңізді бақытты жанмын деп есептейсіз бе? Әр бақытты жан. Әрине бақыттым. Бүгін аманы сен ояндым, аманы сен тұрдым. Аяқ қолым сау, бала шағам үйде күліп ойнап жүр, қарны тоқ. Анам аманы сен, бауырларым күшті. Әрине, кеше ғана жуырда ғана күшті хабар естідім үйде. Қуанған бір сәтінде дейді, жуырда ғана қуанған сәтінде. Көптен бір ішімізде уайым болып жүргендер, елуге жақындап қалған ағам бар еді, туған ағам. Күні-түні уайым сол болатын. Қашан жеңгелі боламын, қашан ана ағам үйленер. Шындай деймін, ол қатты мазалайтын мені. Жуырда ғана мені үйдегілер сүйінші сұрап, ағам үйленді деп. Қуанышыңыз бір еселенді, е? Енді осындай бақыт сәттер көп болсын. Бақыттың өзі кішкентай осындай бір қуаныш сәттерден тұрады. Әрине, бақыт деген әңгіме жағдайда, бақыт деген сен бар деген саулығыңда, сізде бар деген саулық біреуді өкінішке орай жоқ. Сондықтан да бар нәрсені қадірлеп, бар нәрсені бағасын түсініп, қадірлеп жүрген дұрыс қой. Жақсы, Нұржігіт Аманбекұлы, алтын уақытыңызды бөліп бүгін Жанымның жағалауы хабарына келгеніңізге алғыс білдіреміз. Өте бір риясыз, бүкпесіз сұхбат болды деген ойдамын. Өмірде де, өнерде де жолыңыз ашық болсын, керемет туындыларыңыз бен халық жүрегінен орын ала беріңіз. Әмин, рахмет сізге де. Шақырғандарыңызға рахмет. Құрметті көрермен, Жанымның жағалауы хабары осымен тәмам. Келесі сенбіде кездескенше, аман есен болыңыздар.